Сан емес, сапа қууды мақсат тұтқан Алматы кәсіпкерлерінің саны 97 мыңнан асып жығылады. Өткен жылдың өзінде тамақ өнеркәсібі саласының пұшпағын елеп жүрген мамандар қала қазынасына 600 миллиард теңге көлемінде кіріс түсірген. 2013 жылдың қорытындылары бойынша шағын және орта өнеркәсіп белсенді дамып жатыр. Солай 2013 жылдың индикаторлары бойынша шағын және өнеркәсіп 2,3% өсіп 2 миллиард 130 187 миллион теңгеге өнім шығарып, күнгей мен көлеңкесі әлі толық күйттелмеген тамақ өнеркәсібінің мамандары мегаполис тұрғындарын отандық өніммен 70% қамтамасыз етіп отыр. Жалпы бұл салада 500-ге жуық компания тер төгуде. Наше предприятие является Біздің кәсіпорын тек Алматы қаласы емес, сондай-ақ барлық ел аумағындағы қалаларға өз өнімдерін таратады. Сондай-ақ ТМД елдерінің барлығына күнбағыс, майонез, түрлі тағам дәмдеуіштерін тасымалдаймыз. Күніне 300 тонна өнім шығарамыз. Қазір әкімдіктің жоспарына сәйкес Алатау ауданында жаңа индустриалды аймақ орын тебеді. Арнайы аймаққа әзірге 76 өнеркәсіп пен коммуналдық кәсіпорындарды орналастыру жоспарланып отыр. Олардың қатарында тамақ, жеңіл өнеркәсіп, жиһаз шығаратын фармацевтикалық, химиялық, машина жасау саласындағы кәсіпорындар бар. Бүгінгі таңда Алматы қаласының Алатау ауданында индустриалды зона проектісі жұмыс істеп жатыр. 2010 жылдың 4-ші кезеңінен бастап біз осы зонаға қаланың кәсіпкерлерін іріктей бастадық. Соның ішінде 13 кәсіпорынның проекті бізде алынды. Тіс қаққан өз саласында бәсекеге қабілетті кәсіпкерлерге болашақта шетелдік инвесторлар қызығушылық танытса, өнімін экспорттауға жеңілдіктер де қарастырылған. Сондай-ақ, болашақта индустриалды аймақта білікті жұмысшылар мен техникалық қызметкерлерді даярлау жөнінде білім беру мекемелерінің желілері құрылатын болады. Ажан Шымшидин, Талап Сағымбаев, Алматы телеарнасы.